Сәлем, достар! Менің есімім Қайырбек, химия пәні мұғалімі. Бүгін біз сіздермен хлордың химиялық қасиеттерін қарастырамыз. Хлор галогендер тобының 3-ші периодында орналасады, яғни оның 3 энергетикалық деңгейі бар. Оның электрондарын электрондық конфигурацияға жазатын болсақ, соңғы қабатында 7 электрон бар екенін көруге болады. Ал енді соңғы қабатындағы электрондарды біз графикалық формулаға сызсақ, бұл жерде хлор атомында 7 электрон бар екенін көреміз және пи орбиталінде бір электрондары екеуі жұп екенін көріп тұрмыз. Яғни хлордың электр терістілігі жоғары атом екенін білеміз, өзінің периодында ең жоғары электр терістілікке ие. Ал сондықтан да хлордың тотықтырғыш қасиеті жоғары. Тотықтырғыш қасиеті ол да электр терістілікпен түсіндіруге болады, яғни тотықтыру деген басқаның электронын өзіне тарту. Ал тотықсыздандыру біреуге өзінің электронын беру. Хлордың сырт қабатында 7 электрон болғандықтан, оның пи орбиталіне 1 электрон жетіспейді. Сондықтан оның электр терістілігі жоғары болғандықтан, басқаның электронын өзіне тартып, сыртқы энергетикалық деңгейін 8-ге толтырады. Нәтижесінде хлорид ион түзіледі. Хлор өзінің тотықтырғыш қасиетін көп деген элементтермен көрсетеді. Яғни, одан электр терістілігі төмен. Металдар, хлор темірмен жақсы әрекеттеседі. Темірді қыздырып, хлормен реакцияға түсіруге болады. Нәтижесінде темір 3 хлориді түзіледі. Сіздердің білуіңізше, темірдің 2 тұрақты тотығу дәрежесі бар. Плюс 2 және плюс 3. Мұнда темірдің тотығу дәрежесі плюс 3-ке тең. Не себепті плюс 2 түзілмеді? Себебі темірдің конфигурациясын сызатын болсақ, онда 26 электрон бар. Бірінші қабатта 2 электрон. Екінші қабатта 8 электрон. Темір атомының конфигурациясы 4s2 3d6 мен аяқталады. Яғни, ол +3 зарядты болған кезде, оның ең алғашқы сыртқы энергетикалық деңгейіндегі электрондар жоғалады. Яғни, 4s2 4s0-ге айналады. Тағы бір электрон 3d қабатынан кетеді. 3 сонда 3d6 орбиталінде 5 электрон қалады. Бұл темірдің тотығу дәрежесі плюс 3 болғандағы конфигурациясы. Яғни біздің білуімізше электрондық конфигурация сыртқы энергетикалық деңгей толық толған кезде, немесе жартылай толған кезде ең тұрақты болады. Осы кезде темірдің плюс 3 тотығу дәрежесі D орбиталіндегі электрондар жартылай толтырғандықтан бұл орбитальді, бұл конфигурация оған тұрақтылық береді. Егер де ол плюс 2 тотығу дәрежесінде болса, 3D-да 6 электрон болатын, сондықтан ол жартылай толу конфигурацияна жетпейтін. Басқа да элементтермен ол тотықтырғыш қасиетін көрсетеді. Бейметалдарды алатын болсақ, хлор сутекпен, күн сәулесінің қатысымен хлор сутек қышқылын түзеді. Басқа да бейметалдармен реакцияға түседі. Кремниймен,
немесе фосформен. Бұл жағдайда фосформен реакция жүрген кезде хлорды артық мөлшерде қоссақ, фосфор пентахлориді түзіледі. Хлорды аз мөлшерде қосатын болсақ, фосфор трихлориді түзіледі. Яғни, әрбір фосфор атомына 2,5 молекула хлор келеді. Мұнда әрбір фосфор атомына 1,5 молекула хлор келеді. Хлор күшті тотықтырғыш болғандықтан, мысалы, темір 2 хлориді қосылысындағы темірдің тотығу дәрежесі 2 болып тұр. Біз оның максималды тотығу дәрежесінің 3-ке дейін баратын білеміз. Сондықтан хлормен реакцияға түсірген кезде оның тотығу дәрежесі плюс 3-ке дейін өзгереді. Яғни, феррум трихлориді түзіледі. Бұл жерде тотығу дәрежесі темірдің плюс 3-ке тең. Хлор басқа да тұздармен, галоген тұздармен, мысалыға, калибромидімен реакцияға түсіп, мұндағы бромды, тұздың құрамындағы бромды ығыстырып, өзі тұз түзеді. Дәл осындай жағдай басқа да галогенит тұздармен реакция жүреді. Яғни, калий йод хлормен реакцияға түседі. Алайда хлор калифторидінен фторды ығыстыра алмайды. Себебі фтордың тотықтырғыш қасиеті хлордан әлдеқайда жоғары. Сонымен хлор бұл бізде 3-ші периодта орналасқан галоген, сыртқы қабатында 7 электрон болады. Оның сыртқы қабатын толтыру үшін 1 электрон жетіспейді, сондықтан ол күшті тотықтырғыш болып, хлорид ионын түзе алады. Ол тотықтырғыш қасиетін өзінен электротерістілігі төмен элементтермен көрсетіп, реакцияға түседі. Металдармен, бейметалдармен реакцияға жақсы түседі. Ол өзінің тотықтырғыш қасиетін элементтердің тотығу дәрежесін жоғарылату мақсатында да қолданылады. Және ол галогенит тұздардың құрамындағы өзінен электротерістілігі төмен галогендерді ығыстырып шығарады. Ал енді біз хлордың қосылыстарының бірнеше типін қарастырып, ондағы байланыс типін талқыласақ. Біз бірнеше хлоры бар қосылыстарды қарастырып, ондағы байланыс типін көретін болсақ. H хлор. Фосфор трихлориді, фосфор пентахлориді, алюминий хлориді және калий гипохлориді. H хлордан бастайтын болсақ, сутек бізде соң қабатында 1 электрон бар, жалғыз. Хлордың сырт қабатында 7 электрон бар, яғни олардың электрондық формуласы мынадай болады. Біздің білуімізше, хлор атомында сырт қабатында 7 электронның 6-ауы жұпталған, біреуі дара. Сондықтан байланысқа осы дара электрон сутекпен бірге түседі. Байланысқа түсіп, олардың арасындағы байланыс ковалентті болады. Ковалентті себебі бұндағы электрондар бір-бірімен ортақ жұп түзеді. Яғни атомдар өте жақын орналасқан. Ковалентті байланыстың екі типін білеміз. Бұл полюсті және полюссіз. Полюссіз ол электр терістіліктерінің айырмашылығы 0 болған кездегі жағдай. Ал ковалентті полюсті молекулаларда электр терістілігінің айырмашылығы 0-ден жоғары. Мұнда сутектің электр терістілігі 2,1, хлордікі 3. Яғни, олардың электр терістілігінің айырмашылығы 0 емес, сондықтан бұл ковалентті полюсті байланыс түзеді. Келесі бізде молекула
фосфор трихлориді. Фосфорда сырт қабатының электрон конфигурациясын жазатын болсақ, 15 электрон жалпы. Бірінші қабатында 2 электрон. Екінші қабатында 8 электрон. Үшінші қабатында 5 электрон. Осы сыртқы қабатында, сыртқы қабатының графикалық толық формуласын жазатын болсақ, яғни P орбиталінде әрбір ұяшықта 1 электроннан орналасады. Яғни фосфордың сырт қабатында 5 электрон, оның біреуі жұпталған және үшеуі дара. Осы дара электрондар ковалентті байланыс түзелады. Яғни фосфор 3 трихлоридінде фосфордың трихлоридінде фосфордың әрбір дара электрондары хлордың бір атомымен байланыс түзеді. Бір фосфор атомына 3 атом хлор байланысады. Сонымен бізде фосфор атомы мен хлордың атомдары 3 ковалентті полюсті байланыс түзді. Келесі бізде молекула фосфор пентахлориді. Бұнда фосфордың конфигурациясы бізде 3S2, 3P, 3-пен аяқталды. Алайда пентахлоридінде біздегі 3S2-дегі жұп электронның біреуі бос 3D орбиталіне секіреді. Яғни, фосфордың 3S2 орбиталінде жұп электронның біреуі бос 3D орбиталіне ауысады. Сонда оның конфигурациясы 3S1, 3P3 және 3D1 конфигурациясына ие болады. Сондықтан да фосфордың 5 дара электрондары пайда болады. Осы 5 дара электрон оған 5 ковалентті байланыс түзуге мүмкіндік береді. Сондықтан оның формуласы әрбір дара фосфордың электроны бір хлор электронымен байланыс түзіп фосфор пентахлоридін түзеді. Келесі біздің молекуламыз, бұл бізде алюминий хлориді. Алюминийде 13 электрон. Сондықтан оның конфигурациясы бірінші қабатта 2 электрон, екінші қабатта 8 электрон, үшінші қабатта 3 электрон. Сыртқы қабатында 3 электрон байланыс түзу мүмкіндігіне ие. Біз алюминий мен хлордың арасындағы байланыстың иондық екенін білеміз. Иондық болудың себебі бұл алюминий жалпы бізде метал, хлор бейметал, метал мен бейметалдардың арасында көбінесе иондық байланыс пайда болады. Ал алюминий хлориді жоғары температурада буланған кезде, немесе сұйыққа айналған кезде, ол димерленіп ковалентті байланыс түзеді. Ал қазір біз ковалентті емес, оның қатты күйіндегі иондық байланысты сызатын болсақ, алюминий метал болғандықтан ол соң қабатындағы 3 электроннан айырылады, алюминий 3+ ионына өзгереді. Ал хлор бізде бейметал болып, алюминийдің электрондарын өзіне қабылдап, 3 хлор атомы мынадай иондарға айналады.
Bundağı X-ben belgilengen ol xlordun özünün elektronları, şeңбермен белгиленген бул алюминийден келген электрондар. Ягъни әр бир хлор атомы бир алюминийдин электрон алып, минус бир зарядка ие болду. Бул бизде иондук электрондук формула. Онун айырмашылыгы коваленттик электрондук формуладан иондукта биз арасындагы байланышты сызып көрсөтпөйбүз. Коваленттик де арасындагы байланыштарды мынадай сызыкпен көрсөтөбүз. Соңғы қосылыс бізде калий гипохлориті. Бұндағы біз калий мен гипохлорид ионының арасындағы байланыстың иондық екенін білеміз. Яғни калийді жеке өзін сұрамыз. Оның біз бірінші топта орналасқандықтан сырт қабатындағы бір электрон оңай беріп, плюс бір ионға айналатынын білеміз. Ал гипохлоридте хлор бізде сырт қабатында жетеу, оттек алтау. Сондықтан бұнда гипохлорид ионында зарядтың минус бір екенін ескеретін болсақ, онда электр терістілігі жоғары оттекте бір артық электрон болады. Ал екінші дара электронмен ол қасындағы хлормен коваленті полюсті байланыс түзіп, мынадай минус бір зарядталған ионға айналады. Яғни калий бұл бізде метал, сондықтан сырт қабатындағы бір электрон оңай беріп плюс бір зарядқа айналды. Гипохлорид ионындағы оттек мен хлордың электрондар саны хлорда жетеу, оттекте алтау, бірақ бір артық электронның есебінен оны 7 электрон пайда болды. Сол дара электрондар оттек пен хлордың арасында коваленті полюсті байланыс түзеді. Ал гипохлорид ионы мен калийдің арасында иондық байланыс пайда болады. Осымен біз хлордың қасиеттерін қарастырып, әртүрлі қосылыстарда оның байланыс типтерін айқындадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазсаңыздар болады. Сау болыңыздар.